Елге оралсақ, Түркістан облысында әскери бөлімнен қару ұрлап шығуға бөлім командирінің міндетін атқарушы бұйрық берген сот отырысында күдікті Абылай Балғынбай осылай деді. Яғни майор Ержан Дауытбаевтың мәжбүрлеуімен қаңтарда бір тапанша ұрлаған. Делдалдар арқылы оны 120 мың теңгеге сатқан. Көп ұзамай тағы 11 тапаншаны кейінірек ақпан айында бірнеше автомат пен оқ-дәрін алып әскери бөлімнен қашқан. Айыпталушы командир міндетін атқарушының айтқанын орындамаса жұмыстан босатамын деп қорқытқанын айтты. Жалпы саны 58 қару мен 500 оқ-дәрі ұрланған. Қолды болған заттардың бағасы 2 миллион теңгеге жуықтайды.